Көктем келіп, көңіліңіз құлази бастады ма? Әлсіздік болу бағзадағы қан айналымы төмендеп кетті ме? Бұл авитаминоздың белгілері. Тілшіміздің дайындаған сюжетінен аурудың алдын алу жолдары туралы білейік. Көктемде адам ағзасындағы дәрумен қоры азайып, иммунды жүйе әлсірейді. Нәтижесінде селқостыққа ұрынамыз. Ал ауа райының құбылуынан қан қысымы төмендеп, бас аурулары қоза түседі. Медицинада оны авитаминоз деп атайды. Ал гиповитаминоз дегеніміз не? Самая частая причина возникновения гиповитаминоз көбінесе ағзада минерал мен дәрумендердің жетіспеуінен, жеміс жидектерді аз тұтынып, дұрыс тамақтанбаудың кесірінен болады. Ағзадағы майлар, ағуыздар және көмір сулардың мөлшері дұрыс сақталмағаннан авитаминоз бен гиповитаминоз тез қоза түседі. Стресс, физикалық ауыр жұмыстар және күннің суықтығы дәрумендер мен минералдардың сіңуіне жол бермейтін сыртқы факторлар. Витамином и минералом. Қыстан шыққан әрқайсымызда дәрумендердің жетіспеушілігі байқалады. Жедел түрде жеміс-жидек пен көкөністердің көп мөлшерін тұтынсақ та, әсері бірден байқалмайды. Сондықтан мамандарға жүгіну қажет. Когда мы чувствуем, қандай тамақ жейтінімізге мән берген жөн. Табаққа не салсаңыз, соны асқазанға салдым дей беріңіз. Біз дәрумендер мен минералдарды өндіре алмаймыз. Яғни біз оларды тек сырттан аламыз. Дұрыс тамақтансақ, барлығы дұрыс болады. Адам дұрыс тамақтанудың арқасында гиповитаминоз жағдайымен күресе алады. Күнделікті ас мәзірге балғын жеміс-жидектер мен көкөністерді қосып тұрған абзал. Сонымен қатар, жұмыс режимі мен ұйқыны қадағалау керек. Біз ауырмай көңілді жүргенді қалаймыз. Ағзадан қаншалықты көп нәрсе талап етсек, соншалықты дәрумен беру қажет екенін естен шығармайық. Ден саудың жан сау демекші, аурудың емін тауып, дәрігерге жүгінген абзал. Аланда клиник медицина орталығының дәрігерлері кез келген аурудың емін табуға көмектеседі.